Тендерге телміріп жұмысына жауапсыз қарағандарды тезге салатын жалғыз тетік келісім шартты бұзу. Оның артында қыруар қаражат жатыр. Түркістан облысы бойынша мемлекеттік сатып алудағы шарттардың орындалмауынан өткен жылы 1402 келісім бұзылған. Нәтижесінде қазынаның 23 миллиардқа жуық қаржысы үнемделіп отыр. Ал мемлекеттік сатып алуды майшелпекке айналдырған 156 лауазымды тұлғаға 90 миллион теңге көлемде айыппұл салынған. Әкімшілік жауапкершілікке тартылғандардың көш басында қай аудандар тұр? Сюжеттен көрейік. Өткен жылы облыстағы мемлекеттік сатып алу рәсімдерінің заңдық талапқа сай келмеуінен 20 миллиардқа жуық теңгені құрайтын 1402 сатып алу бұзылған. Ішкі мемлекеттік аудит және өз тарапынан бұйрық негізінде бұзылған келісім шарттың көш басында білім және денсаулық салалары тұр. Есесіне мемлекеттік сатып алудағы заң бұзушылықтар есебінен 22 миллиард 800 миллион теңге үнемделген. Ал Бәйдібек, Ордабасы, Түлкібас, Түркістан, Арыс, Мақтаарал ауданының лауазымды тұлғалары жұмысына жауапсыздық танытқан үшін айып қалаған. Бір көзден сатып алу тәсілімен тендер алғандардың 151-і негізсіз келісім шарт түзген, оған бөлінген қаржы да қомақты 2 миллиард 600 миллион теңге. Өткен жылдың есебін берген басқарма басшысы орын алған жағдайдың негізгі себебі ретінде мамандардың біліксіздігін алға тартты. Бұзылған сатып алулардың 6,5 миллиард теңгесі тапсырыс берушілердің жолдаған техникалық ерекшеліктер нормасына сәйкес келмеуіне, өтінімдеріне біліктілік талаптары қате болуына байланысты бұзылса, 3,8 миллиард теңге қаржы қысқаруға байланысты бұзылған. Облыс бойынша мемлекеттік сатып алу рәсімдерінің заң талаптарына сәйкес келмеуіне 19,4 миллиард теңге, яғни 1402 сатып алу бұзылғандығы анықталды. Бірқатар бұзушылықтарды айтып өттік қой, тапсырыс берушілердің, ол аудандар да бар, өзіміздің облысы басқармалар да бар. Оның талдау жүргізген кезінде 70-80% біздің мамандардың біліктісіздігі, оған әрине біз көптеген оқу басқарма жағынан және оқу жұмыстары өткізіп отыр, семинар конференциялар бар. Түркістан облысындағы 18 мектеп-интернаттың асханасы жаңарады. Мемлекеттік жекешелік әріптестік аясында қолға алынған жоба негізінде алдағы 10 жылдыққа қазынадан 3 миллиард 649 миллион теңге бөлінбек. Жоба аясында сондай-ақ спорттың 16 түрі жанданып, 5 ауданда бұқаралық спорт дамиды. 18 асхананы ұсынып отырық, 6 неге проектке бөліп, жалпы түсетін инвестиция көлемі жеке кәсіпкер мемлекеттік құятын ақша 210 миллион теңгені құрайды. Соны тоқталып өтсін. Бірінші лот бойынша 26 миллион теңге, екінші лот бойынша 42 миллион теңге, үшінші бойынша 26, төртінші бойынша 42, бесінші бойынша 35, алтыншы жоба бойынша 39 миллион теңге құяды кәсіпкер. Қалған айлықтары и жаңағы мемлекет тарапынан әр балаға бөлінетін қаржыны алып, арай тамақтандыратын болды. Бүгінгі күнге спорт саласы бойынша мемлекеттік жекешелік әріптестік жалпы сомасы 9,6 миллиард теңгеге 26 жоба бойынша жұмыс жасалып, анықталған жұмыс жасауда. Ал 5 мемлекеттік жекешелік әріптестік жобалары бойынша жекеше әріптесті айқындаушы конкурстық комиссиясының хаттамасына сәйкес біліктілік іріктеуден өткен біліктілік талаптарына сәйкес жекеше әріптестер анықталып отыр. Жобаны жүзеге асыруға жұмсалатын қайтарымсыз инвестиция көлемі бұл 50 миллион теңгені құрайды жекеше әріптестің өз қаражаты есебінен. Түркістан облысы Шардара қаласында күш қолданатын спорт түрлері бойынша армрестлинг, пауэрлифтинг, гір спорты, ауыр атлетика спорт түрлерін дамытатын балалар мен жасөспірімдер спорт мектебін ұйымдастыру және пайдалану жобасы. Екіншісі Түркістан облысы Түлкібас ауданы Тұрар Рысқұлов ауылында спорт клубын үстел теннисі, шахмат, дойбы, тоғызқұмалақ ұйымдастыру және пайдалану жобасы. Үшінші Түркістан облысындағы Төле би ауданы Ленгер қаласында жекпе-жек және күш қолданатын спорт түрлері бойынша дзюдо, джиу-джитсу, самбо, қазақша күрес, ауыр атлетика, пауэрлифтинг, армрестлинг, гір спортын дамытатын балалар жасөспірімдер спорт мектебін ұйымдастыру және пайдалану жобасы. Сондай-ақ Түркістан облысы Сайрам ауданы Қарасу ауылындағы спорт түрлері бойынша дзюдо, бокс, еркін күрес, грек-рим күресі, баскетбол, волейбол, балалар жасөспірімдер спорт мектебін ұйымдастыру және пайдалану. Сондай-ақ Түркістан облысы Түркістан қаласының Түркістан қалалық теміржол мөлтек ауданында орналасқан спорт кешенінің жұмысы футбол, тоғызқұмалақ,
шахмат, үстел теннисы жұмыстарын ұйымдастыру және жүргізілу табылады. Тұрақты комиссия жиынында 2024-2026 жылдарға арналған облыстың бюджетіне өзгерістер енгізу мәселесі де қаралды. Қанат Әбдіразақұлы аймақтың ағымдағы жылғы даму жоспарын баяндады. Өңірдің әлеуметтік-экономикалық дамуына жол ашатын қажетті қаржыны бөлуші басқарманың басшысына облыс депутаттары өз округтері бойынша сауал қойды. Қостанай облысында бізде 900 мыңнан астам бала бар, 500 мыңнан астам оқушы бар. Бүгінгі таңда ең өзекті мәселелердің бірі бізде опека мамандарының аздығы. Облысымызда не барғаны 26 опека маманы бар. Нақты бізге керек опека маманы санын тағы да 191 дана құрайды екен. Осыған байланысты, құрметті Қанат Әбдіразақұлы, 10 адамға ақша бөлуіңізді сұраймын. Өйткені бұл балаға қарсы көрсетіліп жатқан зорлық-зомбылықтың алдын алу профилактикалық шараларының бірі болып табылады. Динара Асылханқызы, жаңа сіздің асылқызы, сіздің жаңа мәселеңізді біз қарап шығайық. Бұл енді қаржыларды біз білім басқармасымен бірге қарап, сізге жауап береміз. Ал дегеніңіз бойынша сайлауалдың жолдарына бөлінген қаражаттар бар екен, соны жаңа депутаты салдың ішіндегі көшелермен келсе, сосын жаңа тағы да Қарасу елді мекенінде ынтымақ ауылында спорт комплекс бар, өзімізде жолдар. Соны мүмкіншілік болса, оның да енді проектсіз дайындалған, бірақ енді срок өтпеу үшін хотя бы кішкене қаражат бөліп жаңа дерсін биыл өткізуге сол мүмкіншілік болса, соны мүмкіннеден бір қарап қосымша соны қабыл берсеңіз. Иә, депутаттық сауалнаманы алдық, қазір қарап шықтық. Енді ауыл елді бесігінде өзіңіз білесіз, енді бекітілген лимит бар, сол лимит шегінде жаңа біз бірінші кезекте тұратын елді мекендердің көшелерін қазір сіздерді қаралатып ұсыныс бердік. Сонымен қатар жаңа ахуалы нашар деген екі жол сұрағыз аудандағы, оны біз транспорт басқармасымен қарап тиісінше ұсыныс беретін боламыз. Ал жаңа айтқан спорт нысандары бойынша біз ауыл ел бесігі жобасы аясында оны ұсыныс бердік республикалық бюджетке. Осы жылдың бірінші жарты жылдығында республикалық бюджет нақтылау күтілуде. Сол жерден қолдау тапқан жағдайда сол жобаларды сіздерге қаржыланып ұсыныс беретін боламыз. Орда ауданының ұсынды мысалы. Елді мекендерді газдандыруға үш жол ұсынды. Білім нысандарын күрделендіру бесеу деген сияқты мамен қолдады. Осыдан біз жауап естіп келеміз. Қаншалық кірді? Бұл менде қалған сұрақ. Бұл екінші. Екі мәдениет саласында екі ұсынып келе жатыр бір жылдан асып. Ама бүгін күнде шыншыға бере жүргенде хабар бар ма? Қосты ма, қосылмады ма? Депутат сауалмен жүрген магистрат өрді бақша өрді өзі қағаздар өзі бар ғой. Басқармада шешім бала келді, оған дейін депутат сауалмен. Ол жауап тұрды, сіздерге депутат жазды, экономикаға сұнамыз деп көресі. Қойды. Ал қайсы шешім? Екінші мен айтып келеді, бұл біздің оқу туралы айтып келеді. Бұл жерде қазіргі арасында екі мамандар кәдімгі сұнбас керек. Сол сұнбаны оныншы жасады. Құлда айтып жатқан мәдениет басқармасы жауап беру керек осылар қосылды деген сияқты. Одан кейін үшінші мәселе. Тоғыз заманда жұмыс мәдениет ынтымақ үш елді мекендегі ауыз су мәселесі. Білім нысандары бойынша иә, өткен жылы қарадық, суммасы қымбат болған соң сіздердің алдыңызға баяндап шығып ол жерде қайтадан оптимизация жасалды. Қазір ағымдағы жөндеумен шығу бойынша құжаты шықты. Жалпы 4 миллиардқа жуық қаржы бағыттаймыз деп отырмыз білім саласына. Өзінің үнемделген қаржысы ішінде сол жерде 3 миллиард жөндеу жұмыстары, соның ішінде сіз айтқан жаңа ордабасы мектептері отыр. Көшелер бойынша келіп түсті. Енді ол жерде ішкі көшелер жөндеу үшін қазір заң талабына сәйкес ведомстволық сараптамасы қажет. Ол жерде бір үш көше бойынша жоқ екен, біз ауданға хабарлап айттық. Осы сараптама қорытындысын 11-де деп ұсынатын болсаңыздар, біз ұсыныс береміз депутаттарға деп. Мәдениет нысандары бойынша және Қызыл көпір бойынша жаңа сіздің депутат сауалнамаңыз кеше келді. Біз қазір қарап шығамыз. Бірінші кезекте жаңа қаржыларымыздың байланысты. Ауыз су жаңа сізге атап өттім. Ауыз су, газдың бәрін біз республикалық бюджетке ұсынамыз. Бюджет, экономика және ауыл шаруашылығы жөніндегі тұрақты комиссияның мүшелері күн тәртібіндегі 8 мәселені қарады. Оның бірқатары алдағы 9-шы сессияның қарауына ұсынылса, кейбірі аталған комиссияның екінші отырысында қаралатын болды. Арайлым Апсағат, Ғалымжан Ерназаров, Дулат Ергешбай, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.